Оңтүстік Корея Азия жолбарысы деп аталатын жоғары технологияға еге әрі роботтар әлемі. Бұл ел жайлы білу сізге қызық па? Онда бізбен бірге қалыңыз. Корея Республикасы Корея жарты аралы оңтүстік жағында жайласқан. Оңтүстік Кореяның 70% тау және тас беткейлерден орын алған. Халық саны 51 миллион адамнан тұрады. Оңтүстік Кореяның заманауи тарихы 1945 жылдан басталған. Ал оған шейін Корея жапондардың қол астында болған еді. Жапондардың екінші ұлы отан соғысындағы капитуляциядан соң Кәріс жарты аралы екі мемлекетке бөлінген. СССР төңірегіндегі солтүстік Корея әрі ақш көмегіндегі оңтүстік Корея. Ал осы екі мемлекет ортасында өте үлкен көпір бар. Оңтүстік Корея жұмысты неден бастаған? Бұрын жағдайлары қызығатын дәрежеде емес еді. Қазіргі аспанмен таласқан ғимараттар, Хайуэй автозауыты елдің алды. Азияның диқаншылық өлкесі болып, ішкі жұмыстары Африканың кеде елі тәрізді еді. Сол кезде Кореяның алдында жоқтан бар қылу инновациялық міндеті тұрар еді. Мемлекеттің байлық қоймасын есептеп айтқанда, ол кезде халқы өте кеде еді. Әзіргі даму жолына 50 жылда қол жеткізді. Ең алдымен коррупция жоқ қылынды. Оңтүстік Корея фабрика еліне айналды. Әрі ішкі және сыртқы базарға не керек болса, барлығын жасап шығарды. Киім-кешек, аяқ киімдер, ойыншықтар және басқа да заттарды. Инновациялық жоспар өз жолына түсті. Әрі 15 жыл ішінде Корея өте үлкен қадам тастады. Ал бұның барлық парахор олигархтарды қысып қатты қол болған диктаторлардың арқасында болды. 90-шы жылдарда ғана Корея демократия еліне айналды. Ал бүгін әлем бойынша оңтүстік Корея авто жасап шығару бойынша 6-шы орында тұрады. Хондай, Хия, Дайова әрі Сангьом ең ірі қалталы телефон және битовой техника шығаратын компания. LG және Samsung компаниясы кәрістің мақтаны ауыз толдырып айтатын электрондық бұйымдарымен бірге компания авто және химиялық істерге де байланысы бар. Кредит және сақтандыру істерімен де айналысады. Мысал үшін Samsung Малайзиядағы Петронос ғимаратын, Таиландтағы Тайфей ғимаратын, әрі Дубайдағы өте танымалы үлкен Бурж Халифаны құрған болатын. Samsung компаниясының базар капитализациясының өзі 268 миллиард долларға тең. Бұл рас. Мұнай әрі Газпром нефт екеуінің біріккен пайдасынан екесі көп. Сонымен оңтүстік Корея әлемдегі алдыңғы қатардағы ірі кеме шығару заводтарына иелік қылады. Бір ғана Хондайдың өзі әр 4 күнде бір ірі кемені суға түсіреді. Кореяда IT технологиясы өте жақсы дамыған. Ол IT пайдасы бойынша әлемдегі бірінші орында тұрады. Интернет сапасы әрі жылдамдығы бойынша бірінші орында тұрады. Әрі әлемдегі сақтағыш флешка тәрізді бұйымдарды шығару бойынша бірінші орында тұрады. Робототехника Корея ұлттық жобаларының негізгі тізбесінің бірі. 2005 жылда адамға ұқсайтын Кува роботы жасап шығарылды. 2010 жылда алғаш рет ағылшын тілін үйрететін робот пайда болды. Бұл жеңістердің нәтижесінде көрші солтүстік Корея жағдайы өте аянышты көрінеді. Елде әліге шейін құл сияқты басшылық адамдар бүткіл әлемнен алшақ болып, адамдар арқада жасайды. Ал егер екеуін салыстырсаңыз, шөл далада жасайтындар сияқты көрінеді. Оңтүстік Корея
олар үшін қол жетпес арман боп тұрады. Әрі екеуі бір-біріне өткінші рух сияқты болып, ал біріне болашақ өмір сияқты көрінеді. Тек ортада үлкен жарық тұрған тәрізді. Оңтүстік Кореяда орташа айлық $2500, ал солтүстік Кореяда болса $40. Солтүстік Корея ядро жойқын қаруына еге, әрі осы қаруымен қорқытып отырады. Екі Корея ортасында ұзын шекара тоқтан жасалған сым тартылған. Ал бұл әлемде ең қауіпті нүктесі. Шекараның екі жағында да 2 миллионға жоқ тіс тырнағына шейін қаруланған армия бар. Оңтүстік Корея көршісімен бірігуді арман қылады, әрі бұл үшін үлкен ақша төлеуге де дайын. Себебі бұлар бір ұлт саналады. Әліге шейін солтүстік Кореядан қашып кетуге ұрынады. Әр жылы солтүстік Кореядан оңтүстік Кореяға Қытай арқылы 2000-ға жоқ кәрестер қашып кетеді. Оңтүстік Кореяға оралайық. Бұл жерде орташа айлық $2500. Әрі кәрестер өте пейнеткеш. Еркектері жұмыста әншейін жасайды. Жылдық тәртіп өте қысқа, 6 күннен айналады. Жаңа жылда ғана 2-ақ күн демалады. Кәрістерде жұмыс жүру фантастик дәрежеде жүреді. Әрі олар жұмысты көтеріңкі көңілмен, әрі минимал бюрократиямен орындайды. Бұл жерде жұмыс уақыты бітсе де, бастығынан алдын кетіп қалу құрметсіздік саналады. Жұмыстан кетіп жатқандар қалғандарынан рұқсат сұрап кетеді. Көпшілік адам бұл графикке разы, әрі демалыс аздығынан наразы емес. Әрине, кәріс болу оңай емес. Мамандықты иелену үшін мектептен басталады. Кәрістерде алтын алқа жоқ. Оқушылар бос болмайды. Азаннан кешке шейін оқиды. Кәріс балдары батыстағы теңдестерінен азырақ ойнайды. Әрі үлкендерге қарағанда көбірек бос уақыттары жоқ. Оңтүстік Корея студенттер саны бойынша ең алдыңғы мемлекеттерден. Оңтүстік Кореяда білім қаражаттары әлемде ең тез өсіп бару жолында жылжуда. Кәрістер тыныштықты ұнататын қонақ жай халық. Қылмыскерлік дәрежесі өте пәс. Бұл мемлекетте тіпті қыздар беймарал көшеде айналып жүре алады. Велосипедті магазин алдына немесе көше бойында беймарал қалдырып кете алады. Барлық көшелерде бейне бақылаулар орнатылған. Келіңіз, ірі қалаларын көріп шығамыз. Сеул Корея Республикасының астанасы. Халық саны 10 миллион кісіден тұрады. Цифрлық технологиялар бойынша алдыңғы қаласы. Әрі әлем бойынша трансұлттық компания штаб-квартиралар көптігі бойынша 7-ші орында тұрады. Қаланың әрбір нүктелерінен таулар көрінеді. Әрі бұл курорт атмосферасын жаратады. Ол жерде балық базары, ресторандар күні-түні істеп тұрады. Кім Гангнам сөзін естпеген? Бұл ешқандай аңыз әңгіме емес. Мүмкін Сеулдің жұмысшы районының аты шығар. Рэппер ұстанымына көре өзіне сай Гангнам сөзіне берілген район. Бұл жерде қымбат үйлер, клубтар, әрі бутиктер бар. Пусан Сеулдан кейінгі екінші қала, аэропорт қаласы, әрі мемлекеттің теңіз жол астанасы. Азияның ең заманауи қалаларының бірі, өзінің көптеген аспанмен таласқан ғимараттарымен атақты. Оңтүстік Корея клиникалық тәжірибеден ең көп өткізетін мемлекеттерден саналады. Медицина өте жоғары дәрежеде дамыған, әсіресе пластик ота жасау бойынша атақты. Бірақ болжамдарға қарағанда пластик ота жасау бойынша ақш алдыңғы қатарда тұрады. Халық санына қарағанда оңтүстік Корея алдында. 20% кәріс әйелдері пластик ота жасатқан. Олар әсіресе қабақтарын үлкейтеді. Тура европалықтар сияқты.
кәріс косметикасы әлемде атақты кәріс толқыны халю немесе кейкбот туралы естігенсіз бе? Ол кәріс салтынан өзге ұлттарға кіріп баруы, сондай-ақ кино, тағам, жасанды клип түрлері сияқтыларда. Әрине, ютубтағы ең атаққа ие болған клиптің бірі бұл кәріс қой. Ал бұл әрине атақты болған оның Оппа Ганнаста өлеңі. Клип лайк саны бойынша Гиннестің рекордына кірген. Кәрістер тридо технологиялар бойынша жетекшілерден саналады. Олардың студияларында Disney, DreamWorks'та анимациялар жаратады. Кәріс асханасы өте әші. Ол жерде негізі ет және теңіздегі салқын қандыларды жейді. Күріш асхананың ажыралмайтын астығы. Тура біз үшін нан сияқты. Чимчи және басқа салаттарды тегін қосып береді. Кәрістер кофені өте жақсы көреді. Әрі әр қадамда кофе сататын орындар бар. Ал шайнек беру мүмкін емес. Оңтүстік Кореяда танымалы спорт түрлері бұл таеквондо әрі хоккейдо, гольф, фейсбук, хаккинг, бокс түрлері кең түрде тараған. Кибер спорт мәдениеттің бір бөлігі. Дәл кибер спорт кәрістердің астанасы саналады. Бұл жерде ең үлкен жарыстар өткізіледі. Кореяда жаз ыстық әрі нам болады. Мемлекет үш жағынан теңізбен оралғандығы себепті өздерінің курорты өздеріне беймарал жетеді. Әсіресе Кейджо аралы атаққа еге. Кәрістер жайында қызық мәлімет. Олардың көпшілігі сүзуді жақсы білмейді. Сол себепті көпшілік сүзу баллондарымен әрі желеттермен сүзеді. Тіпті үлкендері де. Қыс мемлекетте өте қолайлы. Орташа температура 0-ден -5 дәрежеге шейін. Әрі керемет тау шаңғы курорттары. Туризм негізгі істің көзін білетін жолмен дамыған. Пляжда дем алу үшін Қытайдан, Жапониядан келеді. Осылайша кедей Корея бірнеше 10 жыл ішінде әлемнің ең маңызды инновациялық гигант еліне айналды. Осы ел жайлы білген қызықты деректеріңіз болса, комментарийға пікір қалдырыңыз. Жазғаныңыз біз үшін маңызды. Мәтінін оқыған Қожагелдиев Талғат. Қызықты деректер каналына тіркеліп лайк түймесін басыңыз. Келесі видеода көріскенше қош сау болыңыз.